Ер есімі ел есінде. Женіс күні облыс орталығындағы екі көшеге Лотан соғысының ардагерлері, Қызыл жұлдыз орденінің егері Жақсығали Есенбаев пен үшінші дәрежелі Даңқ орденінің егері Сүйеуғали Ыбыраевтың есімдері көше атауларына берілді. Артында ізгілікті із қалдырған тұлғалар сұм соғыста қайталанбас ерліктің үлгесін көрсетіп, кейін өңірдің дамуына өлшеусіз үлес қосқан. Сүйеуғали Ыбыраев 1942 жылы әскер қатарына шақырылып соғысқа аттанған. Зеңбірік полкының әуе көздеушісі, зеңбірік командирі болып елді жаудан азат етуге қатысқан. 1945 жылдың сәуірінен коммунистік партия қатарына өтіп, 13 жыл бюро хатшысы болып қызмет еткен. Бүкіл Европаны басып өтіп, Берлинде соғысты жеңіспен аяқтады. Көкеміздің одан кейін де келіп жасаған еңбектері ішкі істер бөлімінде орасан зор болды. Бала тәрбиесіне, басқаға да жан жақты көңіл бөлген адам. Бүгінгі таңда ағамыздай үлкен ерлік көрсеткен, ақсақалдарды олғылап жатқан әкімшіліктерге ризалығымызды білдіріп, алғысымызды айтамыз. Осы ұрпақ тәрбиесін осындай насихаттауға үлкен үлес қосып жатыр. Баршамызға белгілі, бүгінгі таңда жалпы көшеге кісі атын беруге шектеу қойылып отырғаны белгілі. Тұрғанменен осы ұйымдастырылып отырған шаралар ұлы жеңістің 70 жылдығы қарсаңында 1945 жылдарда майдан даласында жоғарғы мемлекеттік наградаларға ие болған ардагерлерге ерекше құрмет көрсету бағытында 2015-2016 жылы қолға алып басталған істер республикалық аномастикалық комиссия менен құжатталу кезең-кезеңменен аяқталуы осы уақытқа келіп жетті. Жасқали Есенбаев 1942 жылдың 42-гінде Сталининград түбіндегі майданға қатысып, батырлықпен 35-ші гвардиялық атқыштар дивизиясына қабылданған. Дон майданында пулеметші болып жаумен айқасты. 1944 жылы екі аяғынан ауыр жарақат алып елге оралған. 1948-51 жылдары ауыл шаруашылығы бөлімінің басшысы болып қызмет еткен. Өмірінің соңына дейін облыстың дамуына үлес қосты. Бүгінде Алмагүл ықшамауданындағы ет комбинат аумағындағы 3-ші көшеге батырдың есімі берілді. Әке, рахмет саған. Сен бізге өмір бердің. Әке, рахмет саған. Сіз бізге мақтаныш болдыңыз. Әке, рахмет сізге. Бұл өмірде біз енді ешқашанда сіздің атыңызды өшірмейміз, ұят келтірмейміз. Шараға майдангерлердің туыстары, ұрпақтары қатысып, олардың рухына құран бағыштап ас берді. Динара Жоламан қызы, Айбек Қалымов, жаңалықтар қызметі.